Биыл белгілі қайраткер журналист, реформатор жазушы Кәкімжан Қызыбаевтың туғанына 90 жыл. Осы атаулы датаға байланысты Алматыда алқалы жиын өтті. Қабырғалы қаламгердің мерейтойына орай мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев құттықтау хатын жолдады. Тағылымды кеште жазушының еңбек жолына арналған деректі фильм көпшілік назарына ұсынылды. Қазақ журналистикасындағы шоқтығы биік Кәкімжан Қазыбаев білім алған Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде өткен кешке зиялы қауым өкілдері мен туған туыстары қатысты. Елге танымал тұлғалар жазушы туралы естеліктер айтып, өнегелі ғұмырынан сыр шертті. Жазушылардың көпшілігі үйде отырып жазады. Ал бұл кісі от жұмысында жүр. Әрбір қарып үшін жұмыстан кетіп қалатын жағдай болатын ол заманда. Сондай жұмыстарды атқарды. Ол кісі барлық жанрда жазған адам. Очеректе жазды, фельетонда жазды, рецензияда жазды. Жазушы 1929 жылы 10 мамырда Алматы облысы Сархан ауданындағы бұрынғы ағарту, қазіргі Кәкімжан Қазыбай ауылында туған. Қаламгер ұзақ жылдар республикалық газеттерде жауапты қызметтерді атқарған. Оның қаламынан туған көптеген мақалалар мен очерктер, көркем әдеби және публицистикалық туындылар оқырманның жоғары бағасын алған. Мәселен, Кернеген кек, Құпия, Ызғар, Сұрапыл, Октябрь өрендері, Ақиқатқа арсерік, Аманат, Қышыма атты романдар мен повестерін жұртшылық әлі күнге дейін іздеп оқиды. Он романдар жай көп шығармалардың бірі емес. Бірінен бірі өткен нағыз көркем туындылар болды. Осылайша өзінің жанұярлық еңбегіменен, үлкен парасатыменен, үлкен азаматтығымен бүкіл өмір жолында адалдық пенен тазалықтан бойын суытпай, жолынан таймай өткен аса ірі тұлғалардың бірі. Қаламгер орыс тілінде «Изморозь», «Наказ», «Советский Қазақстан» және «Қарасел» атты үш актілі пьеса жазған. Баспасөз беттерінде оның 100-ге жуық мақаласы жарық көрген. Ол проблемалық мақаланы жазып қана қоймай, сол мәселені соңына дейін жеткізетін еді. Жұмысы нәтижелі болды. Қылышынан қан тамған кеңес заманында ұлт үшін шырылдаған қазақ зиялысы болған. Сондықтан мемлекет қайраткері Кәкімжан Қазыбаевтың қазақ қоғамы мен руханиятына сіңірген еңбегі орасан, дейді зерттеушілер. Нұрхан Нұрланұлы, Қасым Нұрсабыр, Қазақстан ұлттық телеарнасы.